Уралда Жасыл Фест халықарал ғылым және экология фестивалі өтті. 300-ден аса оқушы қатысқан шарада шетелдік жетекші спикерлер ғылыми танымдық дәрістер оқыды. Жас экологтары сарапшылар назарына қоршаған ортаны қорғауға бағытталған 17 жобан ұсынды. Үздіктет танылған 700 мың тенге көлемінде грант еленбек. Бүгін біз эко және смарт жылыжай жобасын ұсынғалы отырмыз. Эко жылыжайдың басты өзектілігі бұл. Біз бұнда құлпынай өсіреміз. Бұнда табиғат ресурстары өте тиімді пайдаланатын болады. Көрініп тұрғандай күн сәулелері бізде электр жүйесін алмастырады. Сондай баламалы энергия арқылы аламыз.